Қазақ тағамдану академиясының жетекші ғылыми қызметкері, медицина ғылымының кандидаты Майгүл Қайнарбаева еттен соң неліктен бірден шай ішуге болмайтынын түсіндіріп берді. Халқымыз бұрындары еттен кейін қымыз ішкен, ал қымыз тағамды қорытатын нағыз катализатор. Күрделі тағамды тез ыдыратады, ал қазір біз шай ішетін болдық. Еттен кейін бірден шай ішуге болмайды, өйткені шай құрамындағы кофеин мен танин еттің ең пайдалы элементі, темірді ыдыратып жібереді. Шай ішпеу керек деп айтпаймын, ішу керек, бірақ ет жегеннен соң 40 минут не болмаса, 1 сағаттан кейін ішкен жөн. Оған дейін тағам тез сіңіп үлгереді, дейді Майгүл Қайнарбаева. Тағамтанушының айтуынша, қазір Қазақстанда темір жетіспеушілігінен зардап шегетіндердің саны көп. Әсіресе әйелдер, соның ішінде жүкті келіншектер. Ал ет жейтіндерде бұл мәселе көп кездеспейді екен. Халқымыз кейде шайды да қою қылып, сүтпен ішкенді жақсы көреді. Сүттің құрамындағы кальцинат та темірді ертіп жібереді. Тамақ сіңген соң барып, шай ішудің маңызы осында, дейді Майгүл Қайнарбаева. Басылымның жазуынша, қазақстандықтардың етті шаймен ішуінің дұрыс еместігін шетелдік мамандар да мойындайды. Мәселен, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстандағы өкілі Мелита Вуйновичтің сөзінше, қазақ халқының арасында анемияның тарауына да шайды дұрыс ішпеу себеп. Бізге анемиямен күресу керек. Өтініш, еттен кейін шай ішпеңіздер. Шайды тек 1 сағат өткен ғана ішіңіздер. Темір жетіспеушілігімен күресудің бұдан басқа амалы жоқ, дейді тағамтанушы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.